Бүгін Алматы қаласында Қазақстан-Иран бизнес-форумы басталды. Мұнда екі елдің мемлекеттік қызметкерлері, инвесторлар мен кәсіпкерлері қатысуда. Үш күнге созылатын шарада екі жақтың іскерлік байланысымен бизнес-серіктестікті әрі қарай дамыту мәселесі талқыланады. Форумның жұмысын біздің тілшілеріміз бақылап отыр. Қазір бізбен Ұлан Арынбек тікелей байланыста. Ұлан, форумның күн тәртібінде тағы қандай мәселелер көтерілмек? Рахмет, Жанар. Алматыдағы іс-шара инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймағы мен Хорасан ғылыми технологиялық паркі арасындағы меморандум негізінде ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі бизнес-форумға Иран Ислам Республикасынан 35-тен астам инновациялық компанияның мемлекеттік органдар мен ұйымдардың өкілдері қатысуда. Қазақстандағы арнайы экономикалық аймақтардың ірі кәсіпорындардың ұлттық компаниялардың жетекшілері үшінде бұл жиынның берері мол. Форум аясында ашылған көрмеге Қазақстан мен Иран компанияларының өнімдері қойылған. Ақпараттық технологиялар мен телекоммуникация, жаңғыртылатын энергия көздері, мұнай-газ, тау-кен, ауыл шаруашылық және медициналық құрал-жабдықтар мен дәрі-дәрмектерде форумға қатысушылардың назарына ұсынылып отыр. Түстен кейін Қазақстан мен Ираннан келген делегаттардың қатысуымен арнайы сессиялар өтеді. Тараптар ғылым, білім беру ұйымдары, кәсіпорындар арасындағы ынтымақтастықтың жайын талқылайтын болады. Сондай-ақ қазақстандық және ирандық компаниялар өздерінің жобаларын мен технологияларын таныстырады. Қазақстан-Иран бизнес-форумы 24 шілде күні аяқталады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталған іс-шара екі ел арасындағы экономикалық байланыстардың нығайып, өзара сауда-саттықтың үлесінің артуына септігін тигізетініне сенімді. Мендегі ақпарат әзірге осы. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ұлан Нарынбек болатын.